Ақышта ең күшті антибиотиктерге төтеп беретін супермикроб анықталды. Бұл ішек таяқшасының бір түрі. Оған колистин антибиотигі әсер ете алмаған. Бұл ғылыми жаңалық туралы Вашингтон Пост басылымы хабарлады. Бактерия Пенсильвания штатында 49 жастағы елдің ағзасынан табылған. Мамандар анықталған мықты ген бактериялардың басқа түрлеріне де таралып кетуі мүмкін деп отыр. Ақыштың бақылау және алдын алу орталығы мұндай супермикробтар денсаулық сақтау саласына төнген ең басты қауіп-қатердің бірі деп дабыл қағуда. Бұл бактерияларды жұқтырған науқастың тіпті өліп кетуі де мүмкін.